Оқыс оқиға таңғы сағат 9-дер шамасында Қаршыға жекеменшік балабақшасында болған. Улы газдан 1,5 жасар 4 бала мен тәрбиеші уланған. Балабақша қызметкері мен тәрбиеленушілері әлсіздікті сезінген. Тәрбиеші үйткені низкий давление мен денсаулығы нашарлап не қылды. Содан кейін біз подозрение на угарный газ дедік те. Сол балдарға кішкентай бүлдіршіндерге угарный газ денсаулығына қауіпті зияны тимеу үшін целях профилактики біз Кореяға шақырдық. Алғашқы медициналық көмек көрсету үшін барлығы токсикологиялық ауруханаға жеткізілген. 3 бала медициналық көмек көрсетілгеннен кейін үйлеріне қайтарылған. Барлық түскен науқастарға алғашқы көмек көрсетіліп, оксигенотерапия жасалынды, 3 сағаттай бақылауда болды. Қазіргі біздің ауруханада 2 науқас жатыр, 1-2 жасар бала и 1 тәрбиешісі. Жағдайлары қанағаттанарлық. 2018 жылы пайдалануға берілген балабақшаны тексеру барысында өрескел қателіктер анықталды. Қосымша су жылытатын газ колонкасы рұқсатсыз орнатылған. Біз кезінде рұқсат бергеніміз бір котелға, бір балонагревательге и бір плитаға. Олар оның үстінен бізбен келісім алмай, тағы бір котел қойған, тағы бір балонагреватель и газ плитаға бірнеше орын қойған. Мектепке дейінгі мекемені бұған дейінде төтенше жағдай жөніндегі департаменті тексерген екен. Сол кездегі өрт қауіпсіздік талаптарына сай болмай шыққан балабақша иесі ескертумен құтылыпты. Біздің дәл қазіргі таңда газдан болған жағдайға біздің құзырымызда кірмейді. Біздің жағымыздан қазір барлық төтенше жағдайдың бар тоқ желілерінің болсын, судан болсын, газдан болсын барлығына біз есепке аламыз. Біз олар бойынша жұмыс жасаймыз. Ауруханада жатқан бала мен тәрбиешінің қашан шығатыны нақты белгілі емес. Ал улы газдан ақау шыққан Қаршыға жекеменшік балабақшасы газдан толық ажыратылды. Яғни мектепке дейінгі білім беру орталығы жұмысын тоқтатты. Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғам өкілдерінің айтуынша, олқылықтардың орнын жойғаннан кейін ғана газ беріледі дейді. Ғалымжан Кенжебек, Ерлан Бексаидов, Абзал Тұрабеков, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.